Келесі сөз аудан әкімінің орынбасары Алмас Нәлібаевқа беріледі. Сіздер мұнда 1997 жылдан бастап ірі сапқоз тарай бастады, сапқоздар тарай бастады. Сол тарағандардың бірі осы Сунағата болды. Сунағаттан екпінді бөлініп шықтыңыздар. Әрине енді бұл бөлініп шығу кезінде де түрлі жағдайлар болды, түрлі қиындықтар болды. Соған қарамағанда екпінді атағын сол күйінде қалдырдыңыздар. 28 жылдан бастап сол екпінді атағын ұстап келатқан осы единственный ауыл, немесе сол тұстардан бастап осы Жаңғырған ауданында 100-дің үстінде колхоздар болған. Олардың атауы әртүрлі болып дағына, содан бастап екпінді сол 28-ден бері қарай бір ақ ауыл осы Жаңғырған төңірегінде ұстап келатқан. Бұл сіздердің ауызбіршіліктеріңіз, ынтымақтарыңызды көрсетеді. Екпінді ауылы өзінің 28 бен 27 жылдар, 27-28 жылдары, кешегі 38 бен 37 жылдар, одан кейінгі соғыстың қазір ажалын төгіп тұрған уақыттағы кездер, соғыстан кейінгі қиыншылық кездер, осы кездердің бәрінде талай атаулар өзгерді, талай елдің азаматтары соғысқа аттанды. Мен байқап отырмын, жаңа осы неден естідім, Олжекеңнің баяндамасынан 147 адам бір ауылдан аттану деген ол үлкен тірлік. Ол ешқандай ауыл Жаңғырғанда 147 адам аттанбаған. Көпшілігі 20 адам, 25 адам, 30 адам төңірегінде келеді да 147 адам. Ал енді Юсқан кезінде де сапқоз колхоздың ұйымдасқан кезінде де 250 семьямен ұйымдасу, онда 1500 мен 1700-дей жанның болуы, бұл үлкен күш, бұл үлкен тірлік. Сол уақыттарда елдің басына түскен қиыншылықтардың бәрін, ашаршылық кезін, кешегі дәннің, нанның жоқ кездерінде осы елді асыраған, жұртты асыраған бірден бір колхоз деп есептейміз. Ал енді мінекей сол кеше 97 жылдан кейін бөлінгеннен кейін біз ортақ бір тірлікке келудің ең бір имандылық жолы осы орта мешіт ашу. Әрине 97 жылда елдің жағдайы біздің көзіміз бөлінгеннен кейін баяғы колхоз сапқоздың жағдайына үйреніп қалғанбыз, жағдай шамалы төмендеу болды. Соған қарамай 4-5 жылдан кейін бөлінгеннен кейін осы ауылдан ортақ мешітке саламыз деген ниет білдірдіңіздер. Үлкендеріңіз бар, жастарыңыз бар, сөйтіп мына мешіт шамалы 3-4 жыл тоқтап қалды. Биыл енді сәтімен бүгінгі бір Қазақстанның мынау еліміздің 15 жылдық тәуелсіздігіне байланысты ашылып отыр. Сондықтан да мен сіздерге осы мешіттің ашылғанын құттықтаймын. Айран жанды баяндамадан көріп отқандай елден мықты-мықты кісілер шықты. Мықты-мықты кісілер шықты. Бұл кісілердің бәрі бұндай елді мекен, бізде 27 елді мекен бар Жаңғырған ауданында. Дәл осындай генералдар, дәл осындай елтаңбаның авторлары, дәл осындай Матаев сияқты Жаңғырғандағы дегендей ақ бірінші Жаңғырған ауданынан болған хатшылар, обкомның хатшылары шыққан ауыл жоқ. Осының бәрі мен еңбектің арқасы деп есептеймін. Таза еңбек, маңдай терден еңбектен пайда болған балалардың арқасы деп есептеймін. Мінекей сонда сіздердің үлгілеріміз, біздің мақтанышымыз, ауданның мақтанышы, облыстың мақтанышы, Қазақстанның мақтанышы деп есептейміз ағайындар. Ал енді мынау мешіт, бұл енді Алланың үйі деп жатамыз ғой. Қашанда имандылыққа шақырып тұрады, ауызбіршілікке шақырып тұрады, ынтымаққа шақырып тұрады. Мына ынтымақтарыңыз мықты болсын, бірлікті болыңыздар. Енді өзі қалай болғанда қазір енді өзін өзі басқару деген қазір бір құрылым шығып жатыр. Өзін өзі басқарудың сол алдында осы екпінді құрылым болады деп есептеймін. Өйткені сіздердің опыттарыңыз бар, тәжірибелеріңіз бар, ауылдың ақсақалдары бар, жастары бар, бәрлерің біріксіздеп көтеріліп осы ауданның, облыстың жақсы бір өнегелі елді мекеніне айналады деген тілегім бар ағайындар. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت أغايم باورلار شنالغان قوم قلتم بارن قوستغان ده 118 دي مشت بار ممكن واسو مشت 119 مشت بول تركيلر سبحان الله كذر مشتر كوبيب جاتر إيمان دلقا خالقمزنا يلمزنا بيت برسا جمانيمز Бірақ әрине дегенмен де кешегі мынау Қызыл империяның коммунистік атеистік идеологияның кезінде қалыптасып қалған теріс түсінік, сол кезде қалыптасып қалған басқаша ұғымдарды әлі де аңғармай әлі де болса қарап кеткен жағдай кездеседі. Бірақ құдайға шүкір, бір жағынан қазір жастарымыз бар, бедеріміз бар, бет дұрыс бар. Енді жалпы діннің рөлі адамзат
тәрбиесінде, қоғамдық тыныштықта, қоғамдық халықты салауатты өмір сүруінде діннің ерекше ықпалы бар. Осы ислам діні қатты өзіміздің ата бабамыз ұстанған ұстанған жылдан бері діннің әлсіздігінен, діни сенімнің әлсіздігінен біз көп жағдайда көптеген проблема тушылып жүрген тапсақ айтып білесіздер. Мынау арақ ішуі, жастардың арақ ішуі, семьяның бұзылуы, адамдардың бір біріне сыйламауы, мынау қоғамдағы түрлі коррупция дейді, жаңағы парақорлық, жемқорлық, неше түрлі нашар қылықтардың бәрі осы. Ең бастысы құдайдан қорықпағаннан келіп шығатын қасиеттер ағайындар. Қазақ айтады ғой, құдайдан қорықпағаннан қорық дейді. Құдай деген қорғалмас дейді және айтады. Сондықтан ағайындар, ең бірінші осы дінге, құдайдан қорқуға, Алланың хақ жолын түсіндіруге, ана дүниені, бұл дүниені түсіндіріп, Алла адамды тура жолға бастауға бірден бір себепкер болатын осы дін. Ал енді діннің сондай әрине орталығы болатын, ошағы болатын бұл мешіт. Мінекі сіздерде осындай бір имандықтың ошағы ашылып жатыр екен. Құтты болсын, мүбәрәк болсын. Бұл енді мешіттің сауабы, мешіттің рөлі атқаратын, мешіттің артықшылығы ерекшелігі өте болса. Қарапайым бана бір хадис айтайын. Қазай жақсы ма? Қазай жақсы ма? Қашай кетсі? Мешітте оқығанымыз, жай үйінде оқыған намаздан қазақ кесе, ойлап отырмын, осындай киелі орынның ашылуы да осы ағайынның ауызбіршілігі, ағайынның алдында жүрген, елінің қамын ойлап жүрген үлкен ағаларымыз, жаңағы есімдер аталып атырған, елім деп еңіреп жүрген азаматтардың осындай басшылығының ұйымдастыруының арқасында болып атқан жұмыс шығар деп есептеп отырмын. Алла тағаланың ауызбіршіліктерін тіктесін, алланың тура жолынан тайдырмасын. Абай атамыз айтады ғой, абайдан ауысқан сөз жоқ. Кеше баран Алланың хикметін сезіп, не қызық бар өмірде одан басқа дейді. Мінекі адамды сүйіп, Алланың хикметін сезіп, өмір сүруге мен сіздерді шақырар едім. Және бір сөзінде айтады, адамзат бүгін адам, ертең топырақ. Бүгінгі өмір жарқылдап алдар бірақ. Ертең өзің қайдасың білемісің, өлмек үшін туғансың ойланшырақ дейді. Өлгеннен кейінгі ақиреттік дүние, о дүние Алланың алдындағы есеп қисабымызды әрине біз ұмытпауымыз керек екен ағайындар. Сондықтан міне осының бәрін еске салатын, осы тура жолға тәрбиелейтін бірден бір орын осы мешіт, осы мешіттерде ашылып жатыр екен. Алла тағала ішін құтты қылсын, халыққа игілік қызмет қылсын, ауызбіршіліктеріңізді берсін, Алла тура жолдан тайдырмасын. Амин. Аллаға таңба авторы ауыл азаматы Жандарбек Мәлібековке беріледі. Сәлеметсіздер. Ауыл ағайындары, ақсақалдары, оңай сестері. Не айтамын, бұл жерде әрине шексіз қуаныш. Анау мешіттеріңіз құтты болсын. Мынау мешіттің қалауына үлкен көп үлес қосқаны сол ауыл азаматтарына, ауылдың әкіміне және басқаларға үлкен рахметімді айтамын. Қараңыздар, мешітіміз ең сұлу мешіт деп қарайық. Меніңше ең сұлу мешіт. Содан кейін мешіт қазір Қазақстандағы ең соңғы мешіт, соңғы емес енді қосылған мешіт деп есептейді. Содан кейін мен айтарым, бұл мешіттің қалауына 90-нан асқан ақсақалдарымыз себеп болған еді, егер кім бастап берсе дегендей. Мен ойлайын, осы жерде жатқан әруақтар, мына төбенің арғы бетінде жатқан әруақтар осы біздің қалыптасуымызға, біздің ел болуымызға,
көп үлес қосқан азаматтар деп ойлаймын. Сол әрбақтар ырза болсын, ел игілігіне жаратсын. Жаңа Олжекенің үлкен докладында керемет сөздер болды. Біз енді Астанада жүргенмен ауылымызды мақтап жүреміз, өйткені біздің жеріміз ішінде қасиетті жер. Мына сығанағымызға 2500 жылдан астам уақыт болатын болса, бұл көк орданың астанасы қанша қандар болды, билер болды, бір мемлекет болды. Сондықтан ол бекер болмаған шығар, өйткені бұл жердің қасиетті жер екендігі содан білініп тұр. Осы жерде өскен азаматтар, осы жерде қалыптасқан азаматтар, біздің тәуелсіздігімізге үлес қосып жатқан азаматтар, қазір мемлекет қайраткері болып жатқан азаматтар, меніңше осындай азғантай кішкентай ғана мешіт болғанмен, меніңше бұның рухани күші, рухани байлығы меніңше кейін сезіледі деп ойлаймын. Сондықтан осы қалыптасқан мешіттеріңіз, тағы да айтамын, құтты болсын. Айтатын сөздер көп. Рахмет сіздерге.